Тергеу амалдарының ашықтығын қадағалау үшін уақытша ұстау абақтысында болған қос мәжілісмен Берік Дүйсенбинов пен Ерлік Өмірғали журналистерге брифинг өткізді. Қаңтар оқиғасына байланысты күдікті деп танылып, тергеу изоляторында қамауда отырған азаматтармен және олардың жақындарымен кездескенін айтты. Оған қоса осы азаматтардың заңды өкілдерімен, ата-аналарымен, туыстарымен және адвокаттармен де кездестік. Кеше мемлекет басшысы өзінің сұхбатында айтқандай, заң үстемдігін орнату. Барлығымыз заңның алдында бірдейміз. Сондықтан мынау алаңға шығып, өзінің жаңағы демократиялық құқын іске асырмақшы болып, өзінің талабын айтпақшы болған қылмысқа қатысы жоқ жастарымыздың ары қарай қылмыскерлердің қатарын көбейтпесін деген оймен осы мынау қаңтар оқиғасына байланысты қамалған азаматтарымызды егжей-тегжейлі ашық тергеп қылмыскерлер жазасын алып қылмысқа қатысы жоқ болмаса қылмысын ауырлататын жаңағы іс-қимылдары жоқ азаматтарды жеңілдетіп жазасын босату туралы өтініш жасадық. Бәсекелестікті реттеу және қолдау агенттігі сонымен қатар табиғи монополияларды қадағалау қызметінің өкілдерімен де кездестік. Газдың сол сияқты бүгінгі халықтың өміріне тікелей әсер ететін күріш мәселесі. Судың тапшылығына байланысты экология министрлігі осы күріш алқабын қысқарту туралы ұсыныс жасаған болатын. Сырдың күрішін қысқартқаннан гөрі мына суды толықтырудың басқа амалдары, суды аз тұтынатын басқа да жаңағы өсімдіктерді өсірудің амалын қарастыру, болмаса мемлекеттік деңгейде мына сырдың басындағы судың басында тұрған басқа мемлекеттермен келіссөздер арқылы судың көлемін ұлғайту туралы ұсыныс жасаған болатынбыз. Сонымен қатар мына Қызылордадағы былтыр орын алған мал жем шөбінің азшылығы, мына ылғалдың жоқтығы алдымызда келесі жыл келе жатыр. Ол осы жылда биыл міне көздеріңіз көріп отырсыздар, қардың жоқтығы, малдың жем шөбінің тапшы болуы тағы да өзекті болайын деп отыр. Осыны өңірдегі аймақтардағы малшы қауыммен, біздің фермерлермен кездесіп, ақылдасып осыны шешудің жолдарын, осының амалдарын қарастыруды көздеп отырмыз.